Бұл нан сататын дүңгершек шымкенттіктердің барлығына таныс. Мұнда жаңа піскен нанның жеті атасын табаласыз. Алайда 12 күн бойы дүкендегі сөрелер бос. Базар ерте жабылып, тұрғындар нан тоқаш өнімдерін піскен бойда алып кетеді екен. Как нам поставщики будут давать? Бізде нан бұрынға қарағанда өте жылдам өтуде. Карантинге дейінгі бағасы қандай еді? Әлі де сол қалпында. Өзгерту ойымызда жоқ. Нан бағасының стандарттық құны 75 теңге. Бұл бөлке нанға да қатысты. Дегенмен жоғары сорттағы ұндардың бағасы шарықтап тұр. Екі келе жақсы сорттағы ұнды алу үшін 520 теңге жұмсаған халық қазір 550 теңге төлеуге мәжбүр. Ұнның бағасын жыл басынан бері қаншаға өзгергенін нақты білмеймін. Ары кетсе 20-30 теңге айырмашылық бар. Шымкентте нанның бағасы мемлекет тарапынан ұсынылған көмектің есебінен бір қалыпты. Нан қалалық қауымдастығында тұратын наубайханаларға ұнды төмендетілген бағамен сатады. Сонымен қатар минусқа кетпес үшін наубайшылар жергілікті ұнды да пайдаланады. Мамандардың бір тобы осы бойынша бағаны барынша сақтауда. Негіз жоқ оған. Себебі біз әкімшіліктен жаңа жергілікті бағада ұнды алып істеп отырмыз. Ол бағасы белгілі және кесімді. Оның үстінде біздің оңтүстік өңірдегі бидайлар пісті жергілікті. Түгенге жеткізу бағасы 70 теңге, сату бағасы 75 теңге. Десе де Шымкентте пәтер нанның бағасы қымбат. 90 теңгенің орнына 110-120 теңге төлеуге тура келеді. Нан пісірушілер мұны шеберлердің жетіспеушілігіне байланыстырады. Шымкент қаласында шекаралардың жабылуына байланысты қазір Қазақстанға кіре алмайтын байырғы өзбекстандықтар арзан бағада пісіріп келген. Нұрлан Сұлтанбек, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.